Без институционалдағы реформаны жүзеге асырудағы жүз нақты қадамның басым бөлігі мемлекеттік қызметкерлерге қатысты. Айтылған елбасы әрбір басшы төменнен баста барлық басқару сатыларынан өтуі тиіс екенін қаперге салды. Өкінішке қарай жұмыста жоғарылау үшін қызметкерлер көпшілік жағдайда тамыр танысын пайдаланады. Соның салдарынан маңызды мемлекеттік бағдарламалар мен жобалар ақсап жатады. Шенеуніктердің біліксіздігінен берілген қаржы игерілмей, игі жұмыстар орта жолда қалып қояды. Осы олқылықтың тамырына балта шабу үшін елбасы билікте елге қамқор азаматтар шоғырлану керек екенін баса айтты. Кәсіпқой мемлекеттік қызметкерлерді әзірлеу, дайындау. Яғни бұл секіріп кетпеу керек. Бұл биліктің барлық деңгейінен өтіп, ысылып, білімді де, тәжірибені жинақтаған. Егер Абай, Кемеңгер Абайдың сөзімен айтатын болса, бойында ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек қалыптастырған тұлғаларды әзірлеу.